Армысыздар, эфирде әлеует бағдарылмасы, студиядан Азымда Өтәліғызы. Халықаралық консалтинг компанияның соңғы мәліметінше шетелдік инвесторлар Ұлыбритания қалаларына қызығушылық танытып отыр. Әсіресе инвестиция қолайлы орта қалыптасқан аймақтарға көптеп тартылуда. Мәселен, 1-90-да Британияда жасалған келісім шарттардың жалпы құны 12,4 миллиард еуроны құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5%-ға көп көрсеткіш. Келісімдердің 74% орталық Лондоннан тысқары аймақтарда жасалған. Инвесторлар бұл өңірлерге 1,2 миллиард еуро көлемінде қаржы құюға дайын. Азия мен таяу шығыс инвестициясы қарқын ала бастаған. 2009 жылы нарық құлдырай бастаған сәтте Еуропадан өзге елдердің инвесторлары Британия қалаларынан жылжымайтын мүлік сатып алуға кірісті. Осылайша биыл олардың нарықтағы үлесі 7%-дан 18%-ға дейін өсті. Түркияның орталық банк апталық репо бойынша пайыздық мөлшерлемені 10%-дан 9,5%-ға дейін төмендетті. Мұндай шешімге келуге тұрақсыздықтың төмендеуі сыйақы индикаторының жақсаруымен барлық қарыздар бойынша нарық мөлшерлемесінің төмендеуі себеп дейді банк өкілдері. Бұл орталық банктің соңғы бір жылдан бергі пайыздық мөлшерлемені алғашқы төмендетуі. Қарыз бойынша мөлшерлеме 12% деңгейінде қалып отыр. Ал бір күндік қайта қаржыландыру мөлшерлемесі 8% деңгейінде. Сарапшылар үшін бұл шешім тосын жағдай болды. Осы ретте олар Түркияда инфляция өсімі қарқын ала бастағанын жасырмады. Баға өсімі жылдық көрсеткіште наурыздағы 8,39%-дан сәуірде 9,38%-ға дейін шарықтаған. Барклейс банкіне 43,8 миллион доллар көлемінде айыппұл салынды. Банктың бұрынғы трейдері алтын бағаларын бұрмалап, заңсыз жолмен пайда тауып отырды деген үкім шығарылды. Ұлыбританиядағы жауапты органдардың мәліметінше, банк басшылары 2004-2013 жылдар аралығында құнды металға бекітілген бағаны қажетті деңгейде бақыламаған. Бұған дейін банк лабор ставкаларын негізсіз көтергені үшін де жазаланып, 450 миллион доллар айыппұл төлеген. Бұл жағымсыз жағдайлар қаржы мекемесінің беделіне оңбай нұқсан келтірді, дейді сарапшылар. Германия экономикасына неміс бизнесмендерінің сенім артуы небәрі бір ай ішінде 111,2-ден 110,4-ке дейін төмендеді. Сарапшылар кәсіпкерлердің көзқарасына талдау жасап, 2-90-да Германия экономикасының өсімі бәсеңдейді деп болжау отыр. Айта кетейік, 1-90-да халықтың әл-ауқаты алдыңғы 90-мен салыстырғанда 0,18%-ға өскен. Бұл туралы Федералды статистика агенттігі хабарлады. Елдің жалпы ішкі өнімі өткен жылмен салыстырғанда 2,13%-ға артты. IFO зерттеулеріне сай, Германиядағы компаниялар басшыларының болжамы осы айда 106,2-ден 107,3-ке дейін құлдырады. Итальяндық Ене мен Норвегиялық Статойл техникалық мәселелермен шығынның көбеуіне байланысты Барынс теңізіндегі Голиаф кен орын игеруді 2015 жылдың ортасына дейін шегерді. Бұған дейін кен орын игеру 2014 жылдың 4-90-ында бастау жоспарланған. Бірақ компаниялардың шығынға шаш етектен батуы істің жүзеге асуына кедері келтірді. 2019 жылы алғашқы бағалау бойынша жобаның құны 6,7 миллиард доллар болған. Американың ірі корпорациясы General Motors ішкі нарықтан әр түрлі ақауларға байланысты 2,4 миллион көлікті кері қайтаратынын мәлімдеді. Осылайша компанияның жыл басынан бергі қайтарып алған көліктерінің жалпы саны 13,6 миллионға жетті. Осы жолы Chevrolet Traverse, Chevrolet Malibu, Pontiac G6 және Cadillac Escalade маркалы көліктер жарамсыз деп танылды. Олардың басым бөлігінде қауіпсіздік құрылғылары істен шыққан. Дегенмен осы ақауға байланысты әлі бірде бір қайғылы оқиға тіркелмепті. Бірақ компания өкілдері қауіптің алдын алған дұрыс дейді. 2019-да концерн олқылықтың орын толтыру мақсатында 400 миллион доллар шығындауға бел буған. Бүгінде компанияның жағдайы мәз емес. Ақш билігі олардың соңынан шам алып түсті. Өйткені соңғы кездері General Motors өндірген темір тұлпарлардан ақаулар көп шығып жатыр. Әзірге айтарымыз осы, хабарымызды әлеуметтік желілерден де бақылап, пікір қоса отырыңыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.